Кеш жарық құрметті менің оқырмандарым. Мені қолдап, комментарий жазып кетсеңіздер болады. Ертеңіне әлгі көрші әйел тағы келді. Гүлзия, тыңдашы мені. Тағы сұрастырып керемет бақсы таптым. Күйеуіңнің суретіне қарап дуасын қайтарады екен. Барасың ба? Ертіп барайын, деп анама айтқан әңгімесіне құлағымды тосып тыңдадым. Анам ұзақ күрсініп, жоқ, керек емес. Сол әйелдің күйеуі бола берсін, күнәға батқым келмейді. Балаларымды асырап бағамын. Нақты шешімім, деп айтты. Сондағы менің санамда қалғаны. Анамның құрбысы әкемді дуалап алып, содан әкем біздерді тастап кетті деген ой мәңгі жатталып қалды. Көп ұзамай ата-әжем келді. Олар басқа қалада тұратын. Мақсаты біздерді өз қолына алу екен. Анама, қаны біздікі, 2 баланы бізге берсең, өзің жассың. Басқа жанмен отбасы құрсаң, балаларды тастап кет. Біреудің есігінде жаутеңдетіп өмір сүрмесе екен. Көзіміз тіріде екеуін ешкімге шоқытпай өсіреміз деп атам бар ойын жеткізді. Бірақ анам бұл ұсынысқа қарсы болды. Ата-әжем ешқандай ұрыс шығармай, анамды түсініп, біздерге қомақты ақша тастап кетті. Көп ұзамай анам жұмыс тауып, өз күшімен біздерді асырап бақты. Анам біздерді әрбір жазғы демалыста ата-әжеме апарып, олармен байланысты үзбеді. Сонда менің кішкентай жүрегім, әкем осы жаққа келер деп күтетін едім. Бірақ әкем туған туыспен де байланысын үзген екен. Әжемнің туыстарына жылап, ана сұр жылам, жесір қатын, ұлымды татарға дуалатқан, дуасы қатты екен, тіпті біздерді де көргісі келмейді деп айтқандарын естіп, ешкімге білдіртпей жылап алдым. Арада жылдар өтті, мен бой жетіп, мектеп бітірдім. Анамның қалтасына қарап, мемлекеттік тегін колледжге КПТУ-ға оқуға түстім. Сондағы оқуым кондитер. Ол жердегі студенттерде өзім секілді. Сол колледжде аяқ басқалы бір рет көрген жігітке есім кете ғашық болдым. Ол жігітті асханадан көрдім. Ұзын бойлы, ақ сары, көздері қой көзді, қоңыр қастары қалың. Бірақ ол мені елемеді. Тіпті маған бұрылып та қарамады. Ал мен сол жігітті көру үшін үнемі сабақтан қалмай, әлгі жігітті көзіммен іздеп әуре болатынмын. Түн батса, ол жігітті қиялдап, жауапсыз махаббат дертіне шалдықтым. Группада шошаңдап, жолпылдап қалған қыз бар еді. Ол қызбен араласуға тура келді. Өйткені ол қыз әлгі жігітпен амандасып жүргенін көріп қалғаным бар. Бірақ ол қызда сол жігітті өлердей жақсы көреді екен. Құрбы болдым, енді ол жігітке жақындаймын ба деп қателесіппін. Ол жігіт үшін өзгердім. Шашымды да қидым, бояндым, сәнді қысқа киім кисем де бәрібір маған мүлдем қарамады. Ал мен ызаға булығып, әкемнің көңілдесі секілді ең лас күнәға бардым.